Отандық тауар өндірушілерді қолдауға екінші деңгейлі банктер білек түре кірісу керек. Премьер-министр Асқар Мамин елімізде тұңғыш рет ұйымдастырылған Самұрық бизнес форумында осылай деді. Үкімет басшысының пайымдауынша жаңа өндіріс орындарын құру бойынша 27 офтей келісімі мақұлданған. Инвестиция көлемі 915 миллиард теңге болса, нәтижесінде 2000-ден астам жұмыс орны құрылмақ. Импортты қазақстандық өніммен алмастыру сапасы ұлттық банк пен бизнес қауымдастыққа артылатын жауапкершілік мол, деді Асқар Мамин. В этой связи фондом уже определен пул из более чем 300 000. Осыған байланысты қор 3350 тауар позициясын айқындады. Бұл өнімдер тізімі импортты алмастыру бойынша бизнестің жаңа толқынын туғызу керек. Осы бағыттағы инвестициялық жобаларды жүзеге асыруға қазір 180 кәсіпорын қызығушылық танытып отыр. Екінші деңгейлі банктерден қолдау ауадай қажет. Бұл жаңашылдықты Атамекен ұлттық кәсіпкерлер палатасының басқарма төрағасы Абылай Мырзахметов те қолдады. Алайда тапсырыс беруші мен жеткізуші де жауапкершілігін ұмытпау керек дейді ол. Ішкі нарықтағы отандық тауардың үлесін қазіргі 30-70%-ға дейін жеткізу міндетіміз, әрі мақсатымыз, деді Абылай Мырзахметов. В ближайшее время мы внесем четкое правило, как должен работать. Жуық арада біз офтай келісімдер қалай іске асырылуы тиіс екендігі жөнінде нақты ережелер енгіземіз. Себебі бизнеске қолдау көрсету аса маңызды. Сондай-ақ біз сырттан мүлде сатып алынбауы тиіс тауарлардың тізімін жасауды ұсынамыз. Кәсіпкерлерге қолдау көбейген сайын олардың жауапкершілігі де бірге артады.